Өзелінің патриоты болуы, әскерге барып, еліне қызмет ету, әрбір жас қазақстандықтың міндеті. Осындай қағидан ұстанған Шымкент қаласының 22 азаматы қарулы күштер қатарына отан алдындағы борышын өтеуге аттанды. Болашақ сарбаздарды таңдау барысында денсаулығы мен алған мамандығы ескерледі. Мерзімді әскери қызметке шақыру медициналық комиссиялар мен жергілікті атқарушы органдардың қатысуымен жүзеге асырылады. Денсаулығы мықты, дене бітімі шыныққан, сауаты жеткілікті, моральдік іскерлік қабілеті жоғары деп танылған Шымкент қаласының 22 азаматы Отар 40-шы әскери базасында орналасқан кіші мамандарды дайындайтын оқу орталығында борыштарын өтейтін болады. Аталған оқу орталығында 6 ай ішінде сарбаздар, мотатқыштар, танктер, десанттық шабуылдау әскерлері, артиллерия, теңіз жаяу әскерлері және әуе шабуылына қарсы қорғаныс үшін механик жүргізуші және зеңбірекші жауынгерлік машина операторларының мамандықтарын игереді. Оқу орталығына аяқтағаннан кейін әскери қызметшілер құрлық әскерлерінің әскери бөлімдеріне бөлініп, онда олар қызметін жалғастыратын болады. Айта кетсек, бүгінгі таңда көктемгі шақыру науқаны аясында 3-ші мегаполистен 18 бен 27 жас аралығындағы 250-ге жуық ер азамат Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің қатарына шақырылды. Жалпы көктемгі шақыру науқаны үшін Шымкенттен 900-ге жуық жас жігітті әскер қатарына шақыру жоспарланған.